Баршага сәлем, Колеса Киезет байланыста. Былтыр Мәскеудегі халқаралық автосалонда Рено Аркана туралы жалпылама ақпарат бергем, қолға түссе көбірек айтып берем деп уәде еттім. Мінекей, уақыт келді, сериялық машина біздің тест-драйвта. Олжас Тасташ бұл шыққандай да жаңа көлік емес, Дастердің платформасында құрастырылған Реноның тағы бір түрленімі деп айтуға асықпаңыздар, я неге екенін түсіндірем. Өйткені Аркана жоғарырақ лигада. Ол жерде Kia Sportage бар, және Volkswagen Tiguan, яғни мына машинаның клиренсі 205 мм. Бұл оффроудтағы қасиеттерін арттырады көліктің. Естеріңізде болар, былтырғы жылы 2018-дің 42-гінде біз Мәскеуге арнайы барып, көліктің прототипін көрсеткен болатынбыз. Өкінішке қарай, сол кезде жеке шолу жасауға бізде мүмкіндік болған жоқ, өйткені машина дайын болмаған. Көлік мінекей конвейерге жіберіліп, алғашқы партиясы дайын бола сала Рено компаниясы бізге хабарласып келе қойындыр, бауырлар көрсетіңдер деді. Сондықтан біз шетелге шауып бардық, енді мінекей алдарыңызға, назарыңызға ұсыну үшін машинаны тест-драйвтен өткізіп жатырмыз. Және байқауымызша көлік көп кісілерді қуантады. Комбиерге жіберілген ақырғы үлгісі прототиптен алыстамағанына қатты қуанып қалдық. Неге? Өйткені көптеген брендтер прототипті мынандай қып көрсетті, ақырғы шыққан көлігі мүлдем басқа болады. Ал Рено Арканамен ондай болған жоқ. Мәскеуде қандай болып көрсетілген, міне тура соған жақын үлгісі біздің көз алдымызда. Машинаның аэродинамикасы тамаша, сондықтан арт жақта сыпыртқы орнатылмады. Артқы шамның диодты мынандай сызығы бар, өте әдемі көрінеді. Алдыңғы шамдары толықтай диодты, астында мынандай мұртшалары бар. Бұл да соңғы жылдардағы Реноның бір ерекшелігі. Енді мотор туралы да айта кеткен жөн шығар, бұл өте қызық әңгіме. Вау, газ тіреуіштер! Егер көліктің бағасы 7 миллион теңгеден жоғары болса, өндірушілер торсионды зауытта сақтап отырмай көлікке қойып береді екен. Мотордың бетінде қақпақ жоқ екенін байқадыңыздар ғой? Неге екенін білем, олар қу. Егер ол қақпақты орнататын болса, бетіне бір емес екі компанияның эмблемасын орнату керек болады. Рено және Мерседес. Даймлер компаниясы мына 1.3 турбо моторды жасауға көмектескен. Мотордың маркировкасы TSE 150, яғни бұл көлікте 150 арғымақтың күші бар, ал ньютон метрі 250. Жалпы не үшін соңғы жылдары Рено турбо мотор қоюға әуес? Өйткені турбомотор арзанырақ, жеңілірек және тиімдірек. Ақырғы бағасы арзан. Трансмиссиясы Jatco, Рено бірінші рет турбомотор мен CVT-ді жұптастырды бір көлікті құрастыру кезінде. Тура осындай вариатор кезінде Nissan Qashqai-ға және Nissan X-Trail-ге қойылған. Ал ең арзан Арканада 1.6 литрлі атмосфералы мотор және ескі вариатор. Жалпы мотордың дауысы маған қатты ұнады. Өкінішке қарай турбомотордың ресурсы белгісіз. Барған сайын көліктердің қозғалтқыш көлемі төмендеп бар жатыр. Мысалы Chevrolet Camaro 2 литрлі болып шығады деп кім ойлаған? Достар, көліктің сұлбасы қалай сіздерге? Менің көңілімнен шықты. Әсіресе артқы жағынан BMW X6-ны еске салады, е? Сол үшін Аркананы кедей кепшіктерге арналған BMW деп айта беруге болатын сияқты. Колеса Кезет сайтына кіріп, ескі X6-лар қанша тұратынын көрейікші. Мінекей 2011 жылғысы 10 миллион 900 мың теңге екен. 2016 жылғысы 16 миллион 980 мың дейді. Түф, қышқыл екен бағасы. Көрек сүрем екен.
Достар, сатушы мен сатып алушы осылайша колеса KZ қосымшасының ішінде бір-бірімен хат алмаса алады. Бағасы базалық комплектацияда 6 миллион теңгеден басталады. Біздегі топ нұсқасы CVT-мен және 1.3 турбомотормен 8,5 миллион теңге. Арканаға отыра салып, дастырмен ұқсастық іздедім. Ақыры ештеңе таппаған соң, мына шайбаға тиісуге тура келеді. Бұл толық жетекті бақылап реттейтін құрылғы. Тура осындай Renault мен Nissan-ның әртүрлі модельдеріне қойылып жатыр. Бір-бірінен қайталағанда кішкене түрлендіруге болады ғой. Ал ішкі интерьерді басқа модельдерден айрықша ететін екі нәрсе. Біріншісі рөл, екіншісі климат бақылау блогы. Рөлі жақсы орындалған, сыртқы қаптамасы да әдемі, бірақ мына көрсеткіштер не үшін теріс қойылғаны түсініксіз. Теріс дегенім, мысалы, мына батырман басқан кезде тректерді ауыстыратын шығар деп ойлайсың да, ал бірақ ол мына жақта орналасқан. Мына ортадағы монитор көңілден шықпайды. Егер 5 жылдан кейін мына дисплейге қарайтын болсаңыз, құсқыңыз келеді. Рас айтам. Ортадағы саймандар көрсеткіші консервативтіктің белгісі, екі шетінде екі құдық, ортасында бір монохромды электрокөрсеткіш. Кішкене фантазия қосып, жақсырақ жасауға болатын еді. Ал базалық комплектацияда бұнда таппайсың. Мына ортадағы монитор жоқ мүлдем ол жерде. Сондай сорақылықтар бар. Ал тәтті тоқаштардан айта кетейін, бұл көлікте соқыраймақты бақылау жүйесі бар. Рөлде жылыту системасы орнатылған. Алдыңғы және артқы терезені қыста жылтып тастауға болады. Бағыттық тұрақтылық орнатылған. Камерасы 360. Қараңыздар, мен мынаны басып қалған кезде біз артқы және алдыңғы жақта не болып жатқанын көре аламыз. Тіпті шет жақта әне тәтем кетіп бара жатыр. 2 USB порттың жанында 12 вольттық тұтандырғыш бар. Мына шынтақ тірегіш алдыға артқа жылжитыны маған ұнады, бірақ мына қуысты қараңыздар. Түк те сыймайды мына ішіне. Міне. Renault ішкі интерьерде Royal Lagon көп қолданыпты. Бұл көлікті қымбат етіп көрсетуге септігін тигізеді әрине, бірақ мына дауысты қараңыздар. Орындықтарда жылыту жүйесі бар, бірақ оларды төмендетіп жоғарылату және арқаны түсіру жүйесі механикалы. Есесіне прессті қашықта салады жігіттер, қарандар. Негізі дұрыс емес бұл. Көлікті 8 миллион теңге сатып алған соң барлық жағдайды жасау керек қой. Барлығы қазір электронды жүйемен басқарылады. Ал кеттік көліктің динамикасын көрейік. Байқап отсақ, көліктің динамикасы жаман емес. Міне, газ акселераторын басып қалған кезде кәдімгідей бұлқынып қояды. Басында Аркана 1.3 болады деген жаңалық тоққан кезде мен күлгем. Ал қазір күлетін ештеңесі жоқ екеніне көзім жетті. Жалпы мына Мәскеуде трафик өте үлкен және қыжынап қайнап тұр, сондықтан өз мекенжайыңа бар жатқан кезде бұрылысты жіберіп алмау маңызды. Әйтпесе кетесің 100 шақырымды айналып. Бандар бауырлар, бәрі контрольда. Білді. Мына мазды жарсам дейді мен. Марк Диксон, сәлем! Мен тек қана көліктің динамикасын көрсетіп жатырмын, қаншалықты мықты екен. Шіркін механика болғанда сал-сал жіберетін кішкен. Айта кетейін, МКАД-та жүргізушілерге 110 шақырым жылдамдықпен жүруге рұқсат етілген. Және Ресейде бізден қарағанда әлде қайда айыппұлдар төмен бағасы. Мысалы, 20 шақырымға дейін жылдамдықты асыр жіберсем, белгіленген жылдамдықтан, саған 1000 рубль айыппұл келеді. Бұл дегеніміз 5-6 мың теңге түкте емес. Ал бізде білесіздер ғой, 17 мың, 24 мың, енді жылдамдықты асырғаныңа қарай көбірек келе береді. Арканы бұрылыстарда асфальтқа жабысып алады, мысық құсап, ауып кетуге бейім емес, соны да байқадық. Яғни көліктің центровкасы дұрыс жасалған. Достар, Аркана бюджет санатына жататынын түрлі моменттерден аңғаруға болады. Мысалы, алдыңғы есіктің ішкі жағынан Royal Lag жағылғанынандай пластик қаптама орнатылды.
оның астында тіпті амбиент иллюминациясы бар. Ал артқы есікте иллюминация тұрмақ, жылтыр пластиктің өзі де орнатылмаған. Яғни үнемділік арканан жасау кезінде басты қағида болған сияқты. Арт жақта екі емес тіпті үш адамға орын бар. Мінекей ортадағы жолаушы да өзін жақсы сезінеді. Орындықты жылту бар екі жақта. Бірақ маған ұнамағаны USB порт қарастырылмапты. Жоғарыда басың тимейді, біраз орын бар. Ал енді багаж бөлімі туралы айта кетейін. Жүк салғыш туралы бірер ауыз сөз. Багаж көлемі 350 литрден асады. Батырмасы электромеханикалы. Бірақ мен егер инженер болсам, Hyundai Elantra-дағы сияқты батырманы мына белгінің тура ортасына қоюшы едім. Және бұл жүйені G нүктесі деп атаушы едім. Жігіттер мына тесіктен қателеспейтін еді. Қараңыздар, Зариф екеміздің бүкіл заттарымыз арт жақта сиіп кетті. Едені сәл биік тұр. Расын айту керек, ол 5-ші толыққанды дөңгелек үшін. Егер дөңгелек болмағанда төменірек орналасу үші еді, мына сөрені алып тастауға болады айтпақша. Және бүкіл отбасыңмен магнумға барып, азық-түліктерді пакетке толтырып, машинаға салдым деп санайық. Бір пакет қолында қалса, артқы есікті жабу қиындау, қараңыздар, кішкене ыңғайсыздық тудырады осы. Қолымен бүйтіп көмектесіп жүруге тура келеді. Сапасы туралы жігіттер, қараңдаршы, мына тұтқаны тартып қалған кезде мына ойнақ шығып тұр. Мінекей, жұлынайын деп. 2019 жыл Renault компаниясы ел жұртқа Arkana деп аталатын жаңа өнімін ұсынды. 8,5 миллион теңге тұратын көліктің артқы дөңгелегіне барабан тежеуіштері орнатылған. Достар, бүгінгі бағдарламада Renault Arkana-ның құпиясын ашуға тырыстық және қолымыздан келген сияқты. Ендеше арнамызға тіркеліп, лайк басып, видеомен бөлісуді ұмытпаңыздар. Келесі көріскенше аман сау болайық.